Хабарымызды жалғастырамыз. Оңтүстік Қазақстан облысында офицер 5 жасар баланы құтқарып қалды. Оқыс оқиға 24-ші наурыз күні Жетісай қаласы маңындағы фермада болған. Елдос есімді кішкентай бала достарымен бірге ойнап жүріп, достық каналына құлап кеткен. Тереңдігі 5-6 метр болатын аса өзен бүлдіршінді ағызып әкетеді. Сол маңда өз шаруасымен жүрген сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Мақтаарал аймағы ауданаралық басқармасында қызмет ететін Марат Оразов болса, көмек сұрап жылаған балалардың даусын естиді. Бірден өзен жағасына барған оның ойлануға мұршасы қалмаған. Офицер сырт киімін шешіп, суық суға секрет. Бұл кезде бала арнайы қойылған бекетке жақындап қалған екен. Тездетпесе, бәрі кеш болатын сезген ол барынша жылдам жүзіп баланың киімінен ұстайды. Басын көтергенімде көзі ашық екен. Беті көгеріп, денесі мұздап кетіпті. Сол кездегі бар арманым қалайда жағаға жеткізу болды. Бірақ қатты ағыс жүзуге мұрша бермей қиналдым, дейді офицер. Десек те, ажалмен арпалса жүріп, ол баланы жағаға жеткізген. Үйткені жаңа кішкентай баланы алып шыққан кезде жаңағы артына келген екі бір жас жігіт дем салып ауызбен үрлейік сөйтіп жаңағы искусственное дыхание деп айтып жатыр да, ал жалпы судан тұншыққан адамға ондай жасауға болмайды. Өйткені екі өкпесі тола ғой суға, оны қай жағын үрлейсің? Оны бірінші кеудесін судан арылту керек та, ол үшін суға қарап еңкейтіп жаңағы өзінің серті деп айтады енді бізде. Сөйтіп жаңағы екі өкпесінен қысып ана өкпедегі суды босату керек та, содан кейін ғана барып демалай алмай бара жатса жаңағыдай ауа беріп сөйтуге болады. Көретін жарығы бар, аман қалды бала. Бұл кісінің осы жерде болғаны менің немеремнің көресі күні бар екен. Соны да құдайдың өзі бір жағы сақтап қалды жаңағы ініміз батылдығының арқасында. Енді немерелерге ықтияттық қылып жаңағы қарап жүреміз.